Ассалаумағалейкум! Бүгін сіздерге бір К5 көрсетейін. Осы күнге дейін қанша К5 көрдік, қанша К5 саттық, солардың ішіндегі самый потолок болып тұрғаны К5. 19 жылғы, 70 мың пробегте. Мына тюнингтің өзі че стоит болып тұр ғой. Машина самый максималка комплектацияда: 360 камерасы, дистроник, парктрониктері, ледовая оптика, повторитель поворотника, боковой камера, бесключевой доступ. Белый жемчуг цветте, қара панорамамен, қара салон, полностью электропакет, память сидений, плавающие сиденье, шилдик 2019, датчик слепых зон, датчик удержания полосы, мультируль, адаптивный круиз контроль. 72 мың пробегте, 360 камера, беспроводной зарядка, подогрев, обдув, климат контроль, бәрі бар енді машинада. Машина потолок болып тұр ғой. 11 миллионға под ключ шығып тұр, қазақ номермен, қазақ учетпен. Мынаны алған адам өкінбей, от души айдайды ғой. Артқы подогрев, шторка, сиденьяның өзі че стоит. Полный машина тексеруден өтіп жатыр, ешқандай нарекание жоқ машинаға, идеальный состояниеде. Қызыққандарыңыз болса, хабарласыңыздар. Полностью машинаны тексеріп, диагностикадан түсіріп жібереміз. Машинада не бар, барлығы жасайды. Комплектациясы самый полный комплектация, Signature деген. 11 миллион ровно под ключ, қазақ номермен. Алып үлгеріп қалыңыздар. Бәріңізге сәттілік!